Менің бұл сіздерге арналған балықтар 26 жылға арналған жұлдыз жорамал. Қандай жұлдызнама қарау керек? Өте маңыздысы күн белгісі, асцендент және ай белгісі. Үшеуінде қарау керек. Себебі олар бір-бірін толықтырады. Тіпті асцендентіңіз балықтар болса да, немесе айыңыз балықтар болса да, бұл әсер бәрібір сезіледі. Туылған сәтте ай қайда болғанын және сіздің ай белгіңіз қандай екенін қараңыз. Егер сіз өз асцендентіңізді, ай белгісін білмесеңіз, видеоның астына өз инстаграмымды жазып қоямын, маған жеке жазсаңыз болады. Туған күніңізді, ай жылыңызды және туылған уақытыңызды дәл жазсаңыз, сол бойынша нақтырақ жауап беруге тырысамын, қымбатты балықтарым. Ендеше маңызды оқиғаларға көшейік. Біріншіден, шілде айында кармалық түйіндер сіздің белгіңізден шығады. Ал 26 жылы тұтылулар да сіздің белгіңізде аяқталады. Екіншіден, Сатурн сіздің белгіңізден өтеді. Бұл жерде 3 жыл болды және осы уақыт ішінде шектеулер, міндеттер, жауапкершілік әкелді. Сатурн ақпан айында кетеді, ал Нептун сіздің белгіңізге 14 жыл болды. Бұл ұзақ уақыт кезең үмітпен, бірақ орындалмай қалған армандармен, күмәнмен өтті. Дұрыс істеп жүрмін ба, дұрыс бағыттамын ба деген сұрақтар көп болды. Бұл 14 жылдық кезең қаңтар айында аяқталады. Сонда сізге тыныс алу жеңілдейді. Бәрі артта қалғандай сезіледі. Сіз өзіңіздей сезіне бастайсыз. Тіпті мен шын мәнінде кіммін деген сұрақтың жауабын табуыңыз мүмкін. Бұл жыл сіздер үшін өте маңызды. Енді ретімен қарап шығайық. 27 қаңтарда Нептун сіздің планетаңыздың белгіңізден шығып, екінші үйге, қаржы секторына кіреді. Ал алдағы 14 жыл бойы сіздің таланттарыңызды, Нептун таланттарыңызды сізге ақша табуға көмектеседі. Яғни таланттарыңызда Нептун ол талант, интуиция, шабыт, руханият символы. Сіз қаржылық тұрғыдан жаңа деңгейге шығуыңыз мүмкін. Бірақ мұнда ең бастысы жүрегіңізді тыңдау. Нені жақсы көретініңізді, не істегіңіз келетінін түсіну. Мүмкін сіздің талантыңыз адамдарды таңдау шығар, сонда психолог болуға, оқуға немесе осы салада жұмыс істеуге бет бұрасыз. Мүмкін бұл эзотерикамен байланысты болар. Медитация, рейки, астрология, тару. Нептун көзге көрінбейтін дүниелер. Немесе бұл руханият, дін, адамдарға көмек, қайырымдылық қорлары, клиникалар, медицина саласы болуы мүмкін. Су да Нептунмен байланысты. Айтпақшы, 26 жылы әлем бойынша суға қатысты шектеулер болуы мүмкін. Нептун музыка, поэзия, кино, театр, қиял, ертегілер, түстер. Мүмкін сіз кітап жазарсыз, өлең шығарарсыз, ән айта бастарсыз, сахнаға шығарсыз, түстерді жорумен айналысуыңыз да мүмкін. Маған бір нәрсе анық көрініп тұр. Көптеген балықтар жұмысын ауыстырады. Егер сіз механикалық, жаныңызды қанағаттандырмайтын, таңғы 8-ден кешкі 5-ге дейінгі жұмыста болсаңыз, зауытта, супермаркетте немесе ауысыммен істесеңіз, сіз бұл жұмыстан кетуіңіз мүмкін. Ең бастысы өз талантыңызды сезіну, ал балықтардың бәрінде талант бар. 15 ақпанда Сатурнда екінші үйге, қаржы үйіне кіреді 2 жылға. Егер Нептун ұзақ мерзімді үлкен бағыт болса, Сатурн қаржылық жүйе құру болып саналады. Сатурн сізге қанша табыс керек, ақшаңызды қайда жұмсайсыз, неге инвестицияға саласыз, сіздің өмірлік құндылықтарыңыз қандай, осының бәрін реттейді. Мүмкін несие аласыз, немесе тұрақты табыс көзі пайда болады. Алимент, шәкіртақы, жәрдемақы белгілі күндері
нақты сомада келіп тұратын ақша. Мүмкін 2 жылдық инвестиция жасап, кейін соның жемісін ұзақ уақытын көресіз. Мысалы, пәтер алып жалға беру 20 ақпанда Нептун мен Сатурн қаржы үйінің басында қосылады. Осы күннен бастап қаржы тақырыбы қатты іске қосылады. 3-ші үй маңызды планета Уран. Уран өзгеріс, еркіндік, көшу, шекараларды ашу. Уран сіздің 4-ші үйге тұрғылықты жер, отбасы секторына кіреді 7 жылға. Көпшілігіңіз көшесіздер, иммиграция, виза, азаматтық алу, ол да мүмкін. Осы 7 жылда бірнеше рет қоныс аударуыңыз мүмкін. 1 жыл бір жерде, 3 жыл басқа жерде болған ауыстырулары мүмкін болған. Сіз көп саяхаттайсыз, шетелге жиі шығасыз. Іс-сапарлар, ұшулар көбейеді. Отбасында да өзгерістер болуы мүмкін. Күтпеген жүктілік немесе керісінше бірге тұрған балалар бөлек кетуі мүмкін. 2 қалада, 2 үйде немесе 2 елде өмір сүруде ықтимал. Ата-аналарға қатысты өзгерістер, жылжымайтын мүлікті сату немесе сатып алуы да мүмкін. 4-ші планета ол Юпитер, молшылық, махаббат, сәттілік планетасы. Жылдың алғашқы жартысында 30 маусымға дейін Юпитер сіздің 5-ші үйіңізде болады. Қуаныш, махаббат, шығармашылық, балалар. Бұл кезеңде ғашық болу, керемет қарым-қатынас, жүктілік, бала туу, шығармашылық, жетістіктер, конкурстарда жеңіс, тіпті лотереядан ұтыс әкелуі мүмкін. 1 шілдеден бастап Юпитер 6-ші үйге өтеді. Жұмыс, күнделікті тіршілік, денсаулық, жұмыс көбейеді немесе жақсарады, клиенттер артады, мамандықты немесе қызметті жақсы жаққа ауыстыру мүмкін. Денсаулықта да барлығы жақсара бастайды. Жақсы дәрігер, сәтті ем, жақсы операция, сәтті операция болуы да мүмкін. Сіз тамақтануға, спортқа, өзіңізге көбірек көңіл бөлесіз. Сонымен қатар ассцендент, күтуші немесе көмекші команда пайда болуы мүмкін. Ассистент деген. Немесе үй жануары, күшік, мысық. Кармалық түйіндер бұл шілденің соңында түйіндер сіздің белгіңізден шығады. Жылдың 1-ші жартысында қарым-қатынас тақырыбы маңызды болады. Неке, ажырасу, бірге тұру, серіктестікті аяқтау. 28 шілдеден кейін түйіндер 6-ші және 12-ші үйлерге өтеді. Бұл өзімізге қамқорлық жасау, денсаулық, өзін-өзі тану, рухани өсу кезеңі. Массаж, ретрит, клиника, операциялар, жалғыздық, кітап жазу, оқу, қашықтан жұмыс және бұл бәрі де мүмкін. Жылдың 2-ші жартысында фокус өзіңізде. 26-ші жылы 4 тұтылу болады. 17 ақпанда 12-ші үйде, 3 наурызда 7-ші үй, бұл қарым-қатынас секторы, 12 тамызда 6-ші үй, бұл жұмыс, денсаулық секторы. 28 тамыз сіздің белгіңізде өте маңызды. 28 тамыздағы тұтылу мен кіммін, қайда бара жатырмын деген сұрақтарды алға шығарады. 3 наурыздағы тұтылу тағдырлық кездесу немесе қарым-қатынасты аяқтау. Венера 3 қазаннан 14 қарашаға дейін кері қозғалыста болады. Қарым-қатынасты, сезімді, ақшаны қайта бағалау кезеңі. Меркурийдің кері қозғалысы 26 ақпаннан 20 наурызға дейін, 29 маусымнан 23 шілдеге дейін, 24 қазаннан 13 қарашаға дейін. Бұл кезеңдерде маңызды келісімдерге, сатып алуларға, операцияларға сақ болыңыз. Міне осындай терең өзгерістерге толы жыл күтіп тұр, қымбатты балықтарым. Меркурийдің кері қозғалыс кезіндегі сізге айтатыным ол маңызды құжаттарға,
келісім шарттарға қол қоймаңыздар. Өтініш және жоспарлы операцияларды бұл күндерге қоймаңыздар. Егер жоспарсыз операциялар болса, мүмкін соқыр ішек, сол сияқты операцияларға жедел түрде керек операциялар болса, ондай кезде ешқандай планетаға қарамаймыз. Ол кезде міндетті түрде жасау керек болады. Алда көшу, махаббат, қаржылығы, өзгерістер және ең бастысы өзіңізді табу. Құрметті менің балықтар, сіздерді жаңа жылдарыңызбен, осы 26-шы жылмен құттықтаймын. Барлық армандарыңыз орындалсын, тіпті ойлағаныңыздан да артық болсын. Сау болыңыздар.